Ютуб. Бүгінгі видеода, достар, мен деген сіздерге менің номерімді қайдан көру керегін көретін боласыздар. Ол үшін әрине менің ютубыма кіресіз. Қазір мен өзім ютубымда емеспін. Қазір ол үшін мына жерге өстіп жазасыздар. Копировать етуге болмайды. Негізі видео түсірген кезде сіздер копировать ете алмайсыздар. Бұл менің аккаунтым деп ойлап қалмаңыздар. Менің аккаунтым мына аккаунт. Монтаждап видео салғам. Қазір өзімнің каналым, менің каналым шықпауы мүмкін. Осылай басасыздар. Бір видеома кіресіздер. Осылай. И менің аккаунтыма кіргеннен кейін осылай мынаны басасыздар. Осы жерде менің номерім тұр. Описаниеде тұр. Сосын мына жерде көрсетіп жіберемін. Менің номерім кейбіреулер дұрыс жазбағаннан кейін мына жеті, бірінші жетіні алмайсыздар. Осылай X бассақ та осы жетіні алмайсыздар, 776 деп бастайсыздар. Достар, осымен видео аяқталады. Осы үшін ғана сіздер істедім. Енді видеолар бүгін де видео саламын қазір. Сіздермен болған мен Мұрат Ютуб. Келесі кездескенше.